Ассаламу алейкум, ардақты ағай, эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі. Студияда Алмас Мұсабеков, бүгінгі жаңалықтардан көретіндеріңіз. Қарағанды облысы Жанарқа ауданы Атасу кентінде 4 бірдей бүлдіршінді көлік қағып кетті. Теміртау қаласында орналасқан букмекерлік кенседе қызмет еткен қызды өлтірген азамат 15 жылға сотталды. Бүгін қазақ вальсының королі Шәмші Қалдаяқовтың туған күні. Егер көзі тірі болса, композитор 84-тің төріне шығар еді. Қарағанды облысы Жанарқа ауданы Атасу кентінде 4 бірдей бүлдіршінді көлік қағып кетті. Салдарынан бір бала апат орнында көз жұмып, қалған үшеуі ауыр жарақаттар алған. 13 тамыз күні Toyota Surf автокөлігін басқарған 45 жастағы кәсіпкер жолға кенеттен жүгіріп шыққан 4 баланы қағып кетті. Жол көлік оқиғасы кезінде көлік жүргізуші мас күйінде болған анықталды. Қазіргі таңда зардап шеккендердің біріне ота жасалынған көрінеді. Дәрігерлер науқастың жағдайын орташа деп бағалап отыр. Оныншы күні түнгі сағат бірлердің шамасында түскен 8 жасар қыздың қазіргі жағдайы орташа. Апат кезінде басына зақым тиіп, ми шай қалған. Және кеше жамбас сүйегіне ота жасалынды. Алдағы уақытта әлі ем алу керек. Сондықтан жоқ дегенде 10 күн осында жатады. Теміртау қаласында орналасқан букмекерлік кенседе қызмет еткен қызды өлтірген азамат 15 жылға сотталды. Ағымдағы жылдың мамыр айында үйіне оралмаған қыздың өлі денесі аймағымыздағы су құбырларының бірінен табылған болатын. Марқұм 13 мамыр күні үсті-сүз кеткен, букмекерлік кенсенің тұрақты келушісіне айналған бір азамат сол күні 200 мың теңге ұтылып ақшаны үйден беремін деп кассир қызды алдаған. Оған сенген кенсе қызметкері жігіттің үйіне бірге баруға келіскен. Алайда бұлай шыға бере қанішер қызды өлтіріп, денесін суға лақтырып жіберіпті. Күдікті азамат бірден ұсталып, бәрін мойындағансын 15 жылға бас бостандығынан айырылды. Шетел асқан қарағандылық туристердің көбі жазғы демалыстарын шытырманмен өткізді. Бұл жолғы шудың басын Артур Тревел туристік компаниясы шығарып отыр. Жерлестеріміздің басым бөлігі Түркияға жеткенімен қонақ үйге орналаса алмаған. Қарағандылық 13 отбасы бірнеше күннен кейін Түркия мемлекетінен ұшып келуі тиіс. Ал ондағы қандастарымыз қонақ үйге қажетті жалдама ақшасын төлесе де, олардан екінші мәрте төлем талап етілген. Заң саласының мамандары қазақстандықтарға аталмыш компаниямен соттасуды жөн деп отыр. Басқа да туристердің айтуынша, демалыс сапардың әуе құнын осыдан бір ай бұрын ересектерге 1400, балаларға 500 доллардан төлеп қойғандар да бар көрінеді. Олар тіпті әуе билеттеріне де қол жеткізбеген. Биыл Жанарқа ауданы ұлттық бірыңғай тестілеудегі масқарасымен барша жұртқа мәлім болды. Сол кездегі сынын өте алмаған қарагөздер жоғарғы оқу орындарын табалдырығын аттай алмады. Кейін белгілі болғандай тіпті облыс бойынша білім сапасының төмендігі байқалды. Осындай түрлі келеңсіздіктерді болдырмау жаңа оқу жылындағы басты мақсат. Сондықтан қаламызда оқытудың шет мемлекеттік тәжірибелерін игеру курстарынан өткен мұғалімдер бас қосып, ағарту ісіндегі түйткілдер талқылады. Биыл 250-ге жуық ұстаз деңгейлік бағдарлама курсынан өтті. Зияткерлік мектептердің базасында Кембридж университетімен бірлесіп, білім берудің түбегейлі жаңа стандарттар әзірленді. Мұғалімдер оқытудың жаңаша озық әдіс тәсілдерін қолдануға машықтанды. Біліктілік арттыру мен қайта даярлаудың шайлық курсы еліміз бойынша осы жылдың 4 сәуірінен басталған. Жаңа оқу жылы қарсаңында өтіп жатқан облыстық форум деңгейлік бағдарлама курсын аяқтаған ұстаздар қауымның нәтижелі еңбегінің көрінісі деп ойлаймыз. Курсты тәмамдаған педагогтердің жемісті еңбектерінің озат тәжірибелеріне қарап, қатардағы ұстаздар үнемі ізденіспен, шығармашылықпен, шабыттың үстінде жүреді деп біз сенеміз. Ағылшындардың жаңа үлгідегі оқыту әдісі еліміздің педагогтері үшін іздегенге сұраған болып отыр. Себебі облысымыздағы білім сапасының төмендеуі мен ұлттық бірыңғай тестілеудегі биылғы жылдың көрінісі талайдың артын ашты. Біздің мұғалімдер оқып жатқан Кембридж университеті оқытушылардың әдісі әлем бойынша ең озық тәжірибе саналады. Олардың алға қойған мақсаты білім беру ісіндегі осынау таңдаулы тәжірибені барлық мемлекетке тарату. Біздің байқағанымыз педагогтар үшін мұның берері мол, оны ауызбен айтып жеткізу мүмкін емес. Оқытудың белсенді әдіс тәсілдерін талқыға салған семинарда жаңа форматты мүлдем жаңаша ойлауға бейімделген мұғалім имиджін қалыптастыру керек дейді мамандар. Тіпті біліктілік артқан ұстаздар қауымының дәрежесіне қарай айлығы да жоғарыламақ. Бізде көптеген ұстаздар біліктіліктерін арттыруда, алайда мұғалімдердің басым бөлігі озық технологияны тез меңгеріп кетуі бізді қуантады. Уақыты келгенде деңгейі көтерілген ұстаздар оқушыларды білімге баулып жетістіктерге жетелейді деген сенімдемін. Форум соңында аймағымыздың білім басшысы мұғалімдер деңгейін арттыратын бағдарлама аясын ауылдық өңірлерде де дамытуды қолға алуды жүктеді. Мақсат Бисенаев, Олжас Кабасов, Асылхан Амантаев, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Бүгін қазақ вальсының королі Шәмші Қалдаяқовтың туған күні. Егер көзі тірі болса, композитор 74-тің төріне шығар еді. Көзі кетсе де қазақ халқының тарихында өшпес із қалдырды. Талай жестандай әншілердің бағын ашып, үлкен өмірге жолдама алып берген әндері бүгінде мәңгі хитке айналды. Ән жанрын әйгілі майталман туған күні үлкен көлемде өткізілмесе де, Шәмшін туындыларын тек Қазақстанның эстрада жұлдыздары ғана емес, көршілес елдердің әншілері де шырқайды. Жамалдың жас көктемінің жамалынадай, жүреге махаббатың. Ақсұлу Ерманова Өзбекстан Республикасы Мыңбұлақ ауылының тумасы. Жасынан ән айтып, сахнаны армандаған кісі. Алайда 8 сыныптық мектепті бітірген соң, анасы қызын 40 үйден тыйып оқуға жібермеген. Десе де, өз теңін тапқан ару 66 жылдары тұрмысқа шығады. Содан әншілік өмірі ауыл сахнасынан аспай қалған. Айсұлу әженің айтуынша, 1975 жылдың жазында еліне сыйлы сазгер Атамұрат Шақарбаевтың арнайы шақыртуымен Шәмші Қалдаяқов келген. Со 75-ші жылдары қай уақыт екенін уақытын білмеймін. Сол барды 2-3 балам бар болақта менің. Сол кісі сол азан уақытта малдың шулап баратқан, түйелердің боздап қабақтан өтіп баратқан көріп, ойпмай қазақтың ауылы осы жақта екен ғой. Қазақтың үзілмеген дәстүрімен рухани қазынасына куә болған Шәмші Қалдаяқов ол ауылдың өнеріне де тәнті болған көрінеді. Ауданның сол кездегі жестаңдай әнші Ақсұлу Ерманова концерттің бірінде еркемай әнін шырқаған. Тобығына жеткен екі бұрымда руға Шәмшінің көзі сонда түсіпті. Кеш соңында сазгер мұндай кереметте арулары бар ауылға ән арнамасам сазгерлігіме сын шығар деп тамдаруын жазады. Бірақ оның нақ өзіне арналғанын Ақсұлу әжей ешкімге де жар салмапты. Олақта жасыпсыз ғой қанша айтқан мен 2-3 баламыз бар. Солақта көрген сол, оны көрген менен де ешқандай да мен оны айтып, бұл өлең шыққаннан кейін де адамдар саған шыққан деген уақытта да оны мен жасырып жүрдім. Автордың бұдан басқа 300-ден астам әндерінің өзіндік тарихы мен әлемі бар. Ол 62 жыл өмірінде қазақ вальсының король деген әйгілі атақтың иесі болды. Әнұранымыздың авторы бүкіл қазақ маңдайына біткен жұлдызымыз. Қазақ барда оның есімі өлмек емес. Гүлназия Мерханқызы, Айдын Жахан, Асылхан Амантаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, біздің арна қосылуыңыз. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль сауда белгілерімен. Торговая марка Галвин представляет эконом-серия профиль Галдек 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система профиль Галвин. Профиль Галвин 60 серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль Галвин 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета профиль Галвин выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки Galvin и Galtec не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль Galvin. Морозостойкий, надежный, прочный. Қарағанды маңындағы Спасск оқу-жаттығу орталығында Қазақстан, Армения, Беларусия, Қырғызстан, Ресейдің қарулы күштерінің әскери шеберліктері паш етілмек. Ұжымдық қауіпсіздік келісім шарты ұйымына кіретін елдердің арнайы жасақтары тамыздың 18 мен 22 аралығында Қарағандының әскери полигонында атой салады. Маңызды үлкен іс-шараны ұйымдастырумен өткізу үлкен жауапкершілік екенін айтпаса да түсінікті. Осыған орай Қарағанды әскерилері бір айдан бері науқанның басы қасында тынымсыз еңбек етіп жатыр.
Спасскіде өтетін әскери оқу жаттығы дайындықтарына 6 елдің 250-ден аса техникасы мен 3000-ға жуық әскери қызметкерлері қатысып, бір апта бойы өз шеберліктерін паш етпек. Осы жердегі қауіпсіздікті қамтамасыз ету үшін әскери полицияның арнайы жасағы құрылып, қызметке кіріскен. Әскери полиция органдары туралы Қазақстан Республикасы заңына сәйкес әскери полиция жасағының негізгі міндеттері әскери қызметкерлер арасында құқықты тәртіпті сақтау, қылмыстар мен құқық бұзушылықтардың алдын алу, анықтау жүргізу және әскери автомобиль техникалардың лесіп жүру сияқты міндеттері орындауда. Бұл оқу жаттығу дайындықтарына тек техникамен бірге ішіл иттер де жұмылдырыпты. Қазірдің өзінде әскери полиция жасағында 5 ішіл ит Спас полигонына келген техникалар мен әскери қызметкерлерді жіті тексеруге кіріскен. Бұл иттің лақабаты Беркут. Әскери полицияда 2 жылдай қызмет атқарып, 10-ға жуық есірткі тасымалдаушыны құрықтауға көмектескен. Бұл иттің тұқымы Малинуа, жасы 3-те. Бұл итті Өскеменнен алып келгенбіз. Айтқаным бәрін істейді, ақылды ит. Әлі біраз жыл қызмет ететін болады. Бүгіннен бастап әскери техникалар әкеліне бастайды. Солардың арасында 30-дан аса әскери ұшақтар мен тікұшақтар бар. Сонымен қатар Ресейдің әуе десанттық әскері мен Қырғызстанның қарулы күштері де арқа жеріне ат басын тірейді. Әскери полиция осы күндері тыныштық пен тәртіпті қырағы бақылауы тиіс. Қазақстан қарулы күштерінің басшылығының оларға артқан ауыр міндеті осы. Менің артымда орналасқан Спас полигонында бір апта бойы атыс шабыс оқиғалары орын алмақ. Бұл соғыс емес. Осы жерде әскери оқу-жаттығу дайындықтары жүргізіледі. Бүгіннен бастап шетелдердің жасақтары мен арнайы техникалары кіргізіле бастады. Талғат Қалиұлы, Айдын Жахан, бірінші қараған телеарнасы. Спасск оқу-жаттығу орталығында әскери күштерін паш ететін мемлекеттерін алды, бүгін келе бастады. Бүгін ұжымды қауіпсіздік шарты ұйымына мүше Ресей және Армения елдерінің әскери делегациясы Сарыарқа әуежайына келіп түсті. Дәстүрге айналған өзара іс-қимыл 2014 кешенді оқу-жаттығуына қатысушылар биылда өз белсенділіктерін көрсетпек. Әскери жаттығуға Қазақстаннан 1500, өзге елдерден 1500, жалпы 3000-ға жуық сарбаз жұмылдырылмақ. Бұл ұйымның шаралары Қарағандыда алғаш рет өткізілуде. Негізгі мақсат ақпараттық, психологиялық арандатушылыққа қарсы дайындық жұмыстарын жүргізу, әрі тәжірибе алмасу, дейді ұйымдастырушылар. Бұл ұйымның негізгі мақсаты осы Азия орталығында әскери заңсыз әскери шабуылдардың бәрін қойтарыс беру, есірткі жолына, терроризмге қарсы күрестер жүргізу. Ұжымдық қауіпсіздік шарты ұйымының кеңсесі Ресейде орналасқан. Қазақстан аталмыш ұйымға 1992 жылдан мүше болып тіркелген. Дәстүрлі әскери оқу-жаттығу осы мемлекеттердің арасында 6 жылдан бері өткізіліп келеді. Онда ұйымға мүше елдердің әскери контингенттері, жедел топтары мен арнайы мақсаттағы күштердің бөлімшелері қатысады. Әр мемлекеттің әскерилері өздерінің техникасы мен қарулы күштерін, сондай-ақ жедел іс-қимылдарын ел алдына шығармақ. Біздің бұл оқу-жаттығу өзара достықта және жоғары деңгейде өтеді деп ойлаймын. Бұл шараға қай елдің қаншалықты дайындалғанын, әскери шеберлігін сол уақытта көреміз. Өзара іс-қимыл 2014 оқу-жаттығуында тәжірибелік тапсырмаларды орындау, дербес ақпараттық жүйенің кибер қауіпсіздігін қамтамасыз ету және қарсыластың ақпараттық нысандарына бағдарламалық техникалық ықпал ету мәселелері пысықталады. Сонымен қатар әр ел әскери техникасының жаңа түрлерін сынауға мүмкіндік алады. Оқу-жаттығудың мақсаты қауіпсіздікті сақтауға бірлесіп кірісу. Біз бұнда тиісті жағдайда жаңа әдіс тәсілдерді, жаңа техниканы көрсетпекпіз. Енді Спасскіде 18 тамызда әскери оқу-жаттығу салтанатты түрде ашылады. 19-20-сында әскери штаб қызметкерлерінің қызметі өзара тәжірибе алмасу шаралары өткізілсе, ал 22-сі күні қарулы күштердің өнері тамашаланып, қорытынды шығарылады. Жаңабек Нарыф, Олжас Ғаббасов, Бақтияр Оспанов, бірінші қараған телеарнасы. Қарағанды қаласында тұңғыш рет мемлекеттік жастар саясатының келешегі мен ведомствоаралық қарым-қатынасын нығайту бағытында аймақаралық семинар тренингтер өткізілді. Онда жан-жақтан келген жастар тәжірибелерін алмастыра отырып, қоғамдағы ең басты екі өзекті мәселені талқыға салды. Оның бірі жұмыссыздық болса, екіншісі баспананың тапшылығы. Жастар саясатындағы байланыс көпіріне серпін беретін жиынға Қарағанды облысы, Павлодар және Шығыс Қазақстан өңірінің өкілдері қатысты. Олар жастарға жағдай жасалғанымен әлеуметтік тұрғыда шешімін таппай жатқанын айтса, мұны биліктегілер де растап отыр. Қазіргі жастар қай жерде оқиын десе де, қай жерде жұмыс істеймін десе де, өзінің потенциалын ашуға бәрі мүмкіндіктер бар. Бәрі жастардың қолында. Проблемалар да аз емес, оны да қарап, бірге бірлесіп,
шешуге болашады деп сенемін. Қала жастарына қарағанда ол жастарының мүмкіншілігі шектеулі. Ал осындай оқытуларда ақпараттық мәліметтер алып қана қоймай, іс тәжірибемен алмасуға үлкен септігін тигізеді дейді Шығыс Қазақстан облысы жастар орталығының директоры. Өзіңіз алып қараңыз, қалада көбінесе біз жұмыс жасаймыз студент жастармен, кәсіпорындарда жұмыс істейтін жастармен, оқушы жастармен және жұмыссыз жастармен. Жастармен жұмыс істейміз, иә. Ал ауылда біз мектеп мұғалімдері көбінде белсенді бізде. Біраз саусақ пен санарлық мекемелердегі белсенді жастар және ауыл жастары. Биыл алғашқы рет аймағымыздағы Ақтоғай ауданы жастарына облыстық бюджеттен кәсіпорындар саласын ашуға қомақты қаржы бөлінген көрінеді. Ақтоғай ауданында бізде мысалы аудан әкімі осы облыс бойынша аудандардың ішінде, аудан қаланың ішінде бірінші рет, тұңғыш рет 5 миллион теңге грант бөліп, сол 5 миллион теңгеге 20-50 жас құжатын тапсырып, өзі кәсіпкерлігін ашу үшін. Сол 50 жастың 27-сінің құжаты қанағаттандырылып, қазіргі таңда шаштараз, наубайхана, ескерткіш жасау сияқты көптеген жастар өз кәсібін ашып атыр. Кейінгі толқынның қоғамда өзін өзі қалыптастыруға ықпалын жасау үшін ғылыми технологияның рөлі айрықша. Семинар барысында елордадан ғылыми зерттеуін арқалап келген білікті мамандар оқыту дәрістерін өткізетін болады. Еліміздің инновациялық дамуы жастардың қолында болғандықтан зерттеу жұмысын насихаттау біздің мақсатымыз, дейді олар. Жастар саясатының кеңесін, сонымен қатар жастар істер комитетінің жұмысын системелік ғылыми жағынан қолдау, оларға көмек көрсету, негізгі бағдарларды жалпы енді бағыттарды көрсету деген сияқты, яғни қазір уақытта жастар саясаты қай бағытта дамып жатыр деген сияқты, ертеңінде қандай мақсаттар туынды мүмкін деген сияқты, қандай мәселелер болуы мүмкін деген сияқты. Сондықтан біз осы елбасының тапсырмасы бойынша жастар саясатын жан-жақты зерттейміз, қарастырамыз. Семинар жастар арасындағы мамандардың біліктілігін артуға бағытталған, өзара ақыл кеңес пен тәжірибе алмасқан алаңда жастарды қолдау мәселесінің түйткілдері де талқыланып, оны шешу жолдары қарастырылады. Айман Сағатай, Айдын Жақан, Асылхан Амантаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бірінші Қарағанды телеарнасының тілшілері дайындаған ақпараттар реті осылай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42 06 49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен сіздермен қоштасамын. Аман, сау болыңыздар.